Қаз азот 50 жылдан астам уақыт бойы ауыл шаруашылығына қажет минералды тыңайтқыштар өндіреді. Компанияның негізгі міндеті елге және қоғамға пайдасын тигізу. Экспорттың логистикалық желісі үнемі кеңейеді. Заманауи технологиялар мен өнімнің жоғарғы сапасы. Бұл қаз азот. Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Әдеттегідей алдымен аңдатпаны көрейік. Шортандыда газ баллоны жарылып, үш адам қаза тапты. Қайғылы жағдайға не себеп? Зардап шеккен отбасылар баспанамен қамтылама. Дүлей дауылдан жол жабылып, жарық сөнді. Күн райының күрт бұзылуынан Жамбыл, Түркістан, Қызылорда облыстары зардап шекті. Шығыста да қатынас қиындап. IT мамандығын игеруге 600 000 теңгенің гранты беріледі. Астана Хаб технопарка 2025 жылға дейін 20 000 жасты қаржылай қолдауды көздейді. Биыл 10 айдың қорытындысы бойынша Самұрық қазына компаниялар тобына 8 триллион 981 миллиард теңге кіріс түскен, және бұл сома жоспарланған мөлшерінен 20%-ке артық. Компаниялар тобының операциялық табысы 1 триллион 256 миллиард теңге. Бұл былтырға көрсеткішке қарағанда екі есе көп. Оған мұнай бағасының қымбаттауы, жүк тасымалынан түсетін кірістің артуы, транзиттің өсуі және басқа да өндірістік көрсеткіштер ықпал еткен. Бұл туралы акционерлік қоғамның басқарма төрағасы Алмас Адам Сәтқалиев президент Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында айтты. Мемлекет басшысына қордың жыл басынан бері атқарған қызметінің негізгі өндірістік көрсеткіштері мен қаржылық нәтижелері туралы баяндалды. Қасым Жомарт Тоқаев кездесу соңында Самұрық қазына акционерлік қоғамының жобалары бойынша бірқатар тапсырма берді. Шортанды ауданында газ баллонының жойқын жарылысынан қайтыс болғандарды жерлеу рәсімін өткізуге жәрдем беріледі. Зардап шеккен үш отбасы баспанамен қамтылады. Қазір олар уақытша жалдамалы пәтерге көшірілді. Бұл туралы Ақмола облысының әкімінің орынбасары айтты. Оқыс оқиғаның мән-жайын елді мекенге барып айтқан әріптесім баяндайды. Айдың күннің аманда немересімен келінінен айырылған Мұрынбай ақсақал ауыр қайғыдан көзіне жас алды. Жарылыс кезінде ол үйде болмаған. Өрт үстінен түсіп, тілсіз жауды өздігінше сөндіргісі келген. Өрт сөндірушілер қызыл жалында ауыздықтаған соң үйінді ішінен 4 жасар немересінің мәйітін алып шыққанда жүрегі сыр беріп, есінен танып қалған. Жүгіріп бана есіктің алдына барып, мемлекетке бергенде өзімді жігіттер ұстап алды. Ұстауы пісін алып кетті, бір заманды өзі есімді білмей. Скорый мәшесінде отыр екім. Бір заманды есім жинағасын кейін балатардың сүйегін бір-бірден шығарды. Куәгерлердің айтуынша, оқыс оқиға болмас бұрын үй иесі пәтерінде қонақ қабылдаған. Жарылыс болған сәтте ақсақалдың келінімен бірге құрбысы да ажал құшқан. Я первая выскочила, я увидела там огонь. У нас получается, ну, здесь стенку не тронуло, но взрыв был здесь. Пожарникте су жоқ, қатып қалған дейді. 15 минуттей тұрды, нежеде кешігіп қалды. Сонда су болса, егер де ана кісілер күймеуші еді онда. Барлығы 10 адам аудандық ауруханаға жеткізілген. Оның ішінде екеуінің алған жарақаты жеңіл болып үйіне жіберілді. 6 науқастың жағдайы күрделі болған соң тиісті ем қабылдау үшін елордаға санитарлық авиациямен әкетілді. Екі ересек көп бейінді нөмір бірінші қалалық ауруханаға түрлі дәрежедегі термиялық күйіктермен жеткізілді. Екеуі де реанимация бөлімшесінде, алайда жағдайлар жақсы, яғни қалыпты, жақсы дегенде есін жиған, яғни есін біледі. Төрт баланың енді жағдайы ересектерге қарағанда біршама ауырлау. Екі бала өте ауыр жағдайда, екеуі ауыр, бірақ та қалыпты. Тағы бір зардап шегуші әйел елордаға бүгін жеткізіледі. Ал аудандық ауруханада қалған жалғыз науқас бір жастан енді асқан сәби. Оның жағдайы тұрақты дейді дәрігер. Біздің ауруханада Шортандыда хирургия бөлімшеде бір бала жатыр. Бір жастағы бала. Ол бала ішкене беті күйіп, қолы, ну, жағдай жаман емес. Қазір өз баланың состояние жақсы,
И енді под наблюдением біздің ауруханада қалат ол бала. Күні кеше оқиға орнына облыс әкімі де келген. Оның орынбасары Малғаждар Тәткеев жарылыстан зардап шеккен үш отбасы далада қалмайды деп уәде берді. Үйлерге тұруға мүмкіндік жоқ, сондықтан баспана алынып, бюджет арқылы алып, облыстарға көмектесеміз. Қазіргі таңда өрт болған аумақ қоршалып, оттың нақты неден және қалай тұтанғаны бойынша зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Мейірлан Алтынбек, Жандос Сұлтанғазы, Әсет Сарголов, Хабар 24, Ақмола облысынан. Бүгін Жамбыл облысында екпіні қатты жел адамдарды ұшырып құлатып, ғимараттардың шатырын ағаштардың түп тамырымен жұлып әкетті. 41 адам зардап шекті. Кейін тұман түсіп, көктайғақтан бірнеше бағытта жол жабылды. Мектеп пен колледждерде сабақ тоқтатылды, ал электр және газ желілері зақымданып, жарық өшті. Мән-жайды өңірдегі әріптесім баяндайды. Табиғаттың тосы мінезі әпсәтте қаланың астан кестеңін шығарды. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгінгі болған жағдайдың бұл бір көрінісі ғана. Синоптиктер әсіресе Тараз қаласы мен Талас ауданында желдің ерекше қатты тұрғанын айтып отыр. Секундына 30 метрге дейін ұйтқыған боран көпқабатты үйлер мен 12 мектеп 4 балабақшаның шатырын ұшырып әкетті. Арасында медициналық нысандар да бар. Электр желілері үзіліп, бағандар құлады. Салдарынан жүздеген үй жарықсыз қалды. 5 қазандықтың жұмысы тоқтады. 12 аялдама құлап, 32 бағдаршам істен шыққан. Облыстық азаматтық қорғаныс басқармасының мәліметінше 41 адам зардап шегіп, 5 адам ауруханаға жеткізілген. Ағаштар құлап, автокөліктерді басып қалған. Қауіпсіздік мақсатында 7 аудандағы мектеп пен колледждерде сабақ тоқтатылды. Түстен кейінгі ауысым онлайн форматқа ауыстырылды. Әр білім беру ұйымының басшысы жеке бұйрықпен шешім қабылдап, ауа райының қолайсыздығына байланысты оқу процесін ыңғайластырып, жаңағыдай қашықтан оқыту режиміне көшу мүмкіндігі бар. Сарысу, Талас, Тараз қаласындағы Байзақ ауданындағы мектептердің біразы түстен кейін қашықтан оқыту жүйесіне көшіп отыр. Желдің екпіні қатты болғаны соншалық, адамды ұшырып, көліктерді аударып тастады. Халықаралық Алматы, Ташкент, Терме және облыстық маңыздағы Күйік, Қарабастау, Қаратау, Жаңатас, Жаңатас Саудакент бағытындағы жолдар жабылды. Жолда қалған 40 адам құтқарылды. Оның екеуі бала. Олар уақытша жылыту пункттеріне жеткізілді. Именно республикалық маңызы бар жолдардың жабылуына байланысты бізде көптеген автобустар мен шамылдайтын кісілердің тоқтауына байланысты оларды қазіргі таңда именно Түркістан, Шымкент болмаса Қызылорда облысына жеткізуге қарасты. Біз оларды сол орнынан біздің вокзалға шейін жеткізіп, вокзалда уже теміржол нелерімен жүргізуге шағымдану түсіргіміз. Дүлей бораннан құлаған ағаштар газ құбырларында зақымдаған. Апаттың алдын алу үшін күннің суықтығына қарамастан кейбір жерде газ беру тоқтатылды. Тараз қаласында осындай 25 терек, Жамбыл ауданында 16 дерек тіркелген. Жуалы мен Байзақ ауданында да көгілдір отын өшті. Мамандар қазір апат орын алған жерді қалыпқа келтіру жұмыстарын жүргізу мүмкін еместігін айтып отыр. Қазір келген шығын көлемін ешкім дөп басып айта алмай отыр. Ол туралы ресми ақпар жоқ. Арнайы штаб құрылған. Батыс Еуропа, Батыс Қытай автодәлізі Айша-Бибі ауылынан Түркістан облысының шекарасына дейін жабық тұр. Синоптиктер боран ертеңге дейін жалғасатынын айтады. Жолға шыққанда сақ болыңыздар. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Жаңа ғана жеткен мәлімет бойынша осы Тараз қаласында тағы 4 мектептің шатыры ұшып кеткен. Жалпы дауылдан 16 білім беру мекемесінің ғимаратына зақым келді. Күн райы Түркістан мен Қызылорда облыстарында да күрт бұзылып, қарлы боран соқты. Шымкентте қала жұрты жарықсыз отыр. Республикалық облыстық маңызы бар жолдар жабылып, көліктер қар құрсауында қалды. Қолайсыз ауа райына байланысты Алматы облысында да көлік қатынасына шектеу қойылды. Түркістан облысында қарғадым жерді көрсетпес дауыл тұрып тұрғындарды әбігерге салды. Қарлы боран салдарынан сағат 10:30-нан бастап Қорғас, Алматы, Тараз, Шымкент, Ташкент республикалық маңызы бар жолда көлік қозғалысына тыйым салынды. Ауа райының нашарлауына байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тұрғындарды сақ болуға шақырады. Қазіргі таңда жол мекемелері мен жол тазалау жұмыстары, жолға инертті материалдар себу жұмыстары жүргізілді. Осы жағдайға байланысты төтенше жағдайлар департаментінде штаб құрылған. Осыған байланысты сіздерден ұзақ жолға шықпауды сұранған болар едік. Судың әдемі кетті ма?
Жаңбырдан соң ауа температурасы бірден төмендеп, Қызылорда көшелерін мұз басып қалды. Қыстың ауылы алыс емес деп бейқам жүріп, дөңгелегін сайламаған жүргізушілер үшін қозғалыс қиынға түсті. Таң сәрден авто және жаяу жүргіншілер жолын тазалауға кіріскен коммуналдық мекеме қызметкерлері қала көшелерін қардан түгел тазартуға үлгермей жатыр. Дегенмен күшейтілген жұмыс кестесіне көшкен. Ал магистральды трасса бойындағы Арал мен Жаңқорған аудандарының аралығына уақытша бекеттері қойылды. Медицина қызметкерлері мен жүргізушілердің денсаулықтары тексеріліп, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жадынамалар таратылды. Жаңа аталған тас жолда түн мезгілінде жол апаттары орын алып жатыр. Сол себептен біз түнгі мезгілде жүргізушілерді тоқтатып, шаршап келе жатқан болса, демалуларын сұрап жатырмыз. Шымкентте бұрқасын қардың салдарынан 23 шағын ауданда электр қуаты істен шығып, 13 мыңға жуық халық жарықсыз қалды. Қиындықты жою үшін төтенше жағдайлар департаментінің 16 авариялық бригадасы мен 11 арнайы техникасы тартылды. Жұмыс жоспары күшейтілген режимге ауысты. Ал мегаполистің барлық мектептерінде 2-ші ауысымның оқушылары онлайн оқуға көшірілді. Қала көшелерін қардан тазарту жұмыстары жүйелі жүргізілуде. Электр қуатының болмауынан кейбір бағдаршамдар істен шықты. Көлік жүргізушілері келеңсіз жағдайға тап болмас үшін әр көше қиылысына полиция қызметкерлері қойылды. Қамбар Бекенов, Айтмахамет Байділдаев, Хабар 24, аймақтағы тілшілер көмегімен. Шығыс Қазақстанда да қатынас қиындады. Әсіресе Шалғай аудандарға апаратын жолдар көктайғақ. Ақ түтек боран салдарынан жол көлік оқиғасы жиілеп кетті. Полиция мен құтқарушылар күшейтілген режимде жұмысқа кіріскен. Ал жолаушылар күн райының қолайсыз екенін көре тұра ескертуге құлақ асар емес. Сақтыққа жүре қарағандар енді жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Это спуск Михайловки получается. Бұл бейне жазба жақында ғана түсірілген. Жүк және жеңіл көліктер жол жиегінен шығып жатыр. Кілт бұрылыстарда жылдамдықты ірікпегендер. Өңірде соңғы күндерде күн райы құбылып, қозғалыс қиындады. Соған қарамастан сапарға бел буғандарға тәртіп сақшылары кеңес беруде. В связи с ухудшением климатических условий останавливаем водителей, предупреждаем о том, что дорога скользкая. Буквально за вчерашний день только. Кеше ғана жол үстінде 8-9 апат болды. Сондықтан барынша кезекшілікті күшейтіп жатырмыз. А как дорога сейчас? Вы в Алтай едете, да? Да, не знаю. Поеду, узнаю. Негізінен аязды боранды күндері Өскемен Ридер, Өскемен Шамынайха, Өскемен Алтай Рахман қайнарына апаратын жолдар аса күрделі дейді жол қызметкерлері. Сондықтан таулы жоталы аймақтағы бұл бағыттар басты назарда. Өскемен Ридер, Өскемен Шамынайха жолдарына барлығы 28 арнайы қар тазалауыш жүк көліктері орындайды жұмыстарды, қыстан қардан тазалау жұмыстарын. Ал Өскемен Алтай Рахман қайнарлы барлық ұзақтығы 446 шақырым болатын жолда 50 бірлік арнайы техника қардан тазалау жұмыстарына жұмылдырылады. Құтқарушыларда мықты қамдана бастады, өйткені қар құрсауында қалған оқиғалар жиілесе, әр техниканың да жеке құрамның да әзірлігі сыналады. 3000-нан астам жеке құрам даярлыққа келтірілді. Және де 400-ден астам қар тазалайтын техника, 96 эвакуациялық техника және 300-ден астам жоғары өтілімді бар техника тайрылыққа келтірілді. Жол бойларында 4 трассалық медикалық бекеттер жұмыс істеп тұрады тәулік бойы. Құтқару техникасының ішінде әсіресе жол талғамайтын темір тұлпарлардың орны ерекше. Ендеше оның сақадай сай тұруы маңызды. Бұл көліктер әрине әсіресе қыста өте дейімді. Күрделі жер қыртысына қарамайды. Діттеген жерге жеткізеді. Дәл осы техника көмегімен 100-ден аса адам құтқарылды. Өткен қыста жолда қалған 1000-нан астам адам эвакуацияланып, көмекке мұқтаж 250-ге жуық адам құтқарылды. Соның басым көбі дабылды ескертуге құлақ аспағандар. Сондықтан болар салалық министрлік метео жағдайдың нашарлығына, синоптиктердің хабарламасына мән бермей, алыс жолға шыққан көлік жүргізушілерін әкімшілік жауапкершілікке тарту туралы ұсынысты талқылап жатыр. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Қыста қатынас қиындайтын осы Шығыс Қазақстанда 30 жыл жөндеу көрмеген жолдар бар. Мәселен, Абай атында Абай ауданындағы Қарауыл Саржал тас жолын жүрген жұрт солай дейді. Сонымен қатар Қоңыр-әуле туристік кешеніне апаратын жолда әбден тозған. Көліктер сынып, сапарынан кешіккен жолаушылар жол азабынан қашан құтыламыз деп налиды. Аудан орталығынан Саржал ауылына шыққан көліктер 100 шақырымдық жолды әупірім мен әрең жүріп өтеді.
өйткені ой шықыры көп, шоқалақ. Тіпті жүк көліктердің өзі еріксіз айналма жолдар іздеуге мәжбір. Жолдың бәрі жамау-жамау, жақсы болса мынандай жай жолмен жүреміз біз. Трасымыз жай деме жақсы болып тұрса. Траспен жүре алмағандықтан мынандай жай жолмен жүруге тура келіп тұр. Асфальтты жаят, жұп-жұқ қағып жаят, жазда жаят, қыста камазбен неме көмірмен жүргенде түгел езіл-безіл қалады. Бәрі сапасы жасалады. Жол сапасы дұрыс емес мына жерде. Жолдың сапасы төмен. Осылай мен дөңгелектер бәрі жарылады жүргізушіде. Соны жасаса дейміз. Бұл жолды күтіп баптауға жауапты мекеме шамалары жеткенше шоқалақтарға топырақ төгіп, тегістеуге тырысып ақ жатыр. Алайда одан келетін қайыр шамалы боп тұр. Жаңбыр жауап жер батпақ болса, баяғы жартас қайтадан сол жартас қайналады. Бұған күрделі жол жөндеу жұмыстары қажет болып тұр. Сол бойынша тиісті управление пассажирского транспортаға жазылған тиісті қатынасхат. Сол бойынша проектный сметная документациясы қарастырылып, енді келер жылға аманшылық болса, солған облыстық бюджеттен қаражат қарастырылып, жол жөнделеді деген үміттеміз енді. Облыстық автомобиль жолдары және жолаушылар көлігі басқармасындағы шенеуніктердің сөзінше, қаржы тапшылығына байланысты бұл нысанға көңіл бөлу мүмкін болмай тұр. Егер бюджеттік комиссия келесі жылы өтінімді қанағаттандырса, алдағы жылдары жөнделуі мүмкін. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Абай ауданынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздің солтүстігінде жұмыртқа негізсіз қымбаттаған. Өңірде бірнеше құс фабрикасы өз өнімдерін нарықтағы бағадан 30%-ке дейін көтеріп сатып келген. Нарықты зерттеп, талдау жүргізген сарапшылар енді бұл кәсіпкерлік субъектілеріне тексеру жүргізеді. Четырех птицефабрик были установлены нарушения законодательства. Жыл басында монополияға қарсы заңнаманы бұзған төрт кәсіпкерлік нысаны анықталып, оларға ескерту жасалған еді. Алайда оның екеуінде олқылық қайталанып отыр. Сондықтан бірден тергеу басталды. Оның үстіне олар заңды бірнеше рет бұзған. Тергеу жұмыстары үш айға созылады. Ал нақты шешімді алдағы уақытта сот қабылдайды. Оралда үш мектеп пен бір балабақшаға қызыл статуспен кірмек болғандар анықталды. Педагог мамандардың бұл әрекеті ашық қосымшасы арқылы тексеру барысында белгілі болды. Қазір олар карантинде. Ғимаратқа кірмегендіктен олар жауапкершілікке тартылмайды, дейді сала басшылары. Санитарлық талаптарды бұзу да бизнес нысандарында тыйылмай тұр. Ашық қосымшасынан шығарылған 800-ге тарта нысанның жұмысына шектеулер енгізіледі. Өткен аптаның ішінде білім беру объектілерінде, мекемелерінде жаңадан 4 қызыл түс анықталып отыр. Яғни бізге келген мәліметтер бойынша бұл сол 3 мектеп және 1 балабақша Орал қаласы бойынша. Яғни сол мекемелердің қызметкерлері деген бізде ақпарат бар. Үйді онлайн сатып алуға болады. Тіпті пәтерді бар жоғы 15 минутта рәсімдеуге мүмкіндік туды. Жылжымайтын мүлікті тіркеу процестері цифрлық форматқа ауыстырылады. Бұл блокчейн технологиясы арқасында іске асады. Жылжымайтын мүлік рәсімдеу үдерісіне тың технология енгізу заман талабы, дейді мамандар. Айнұр Қуатқызы толықтырады. Бұрын пәтер сатып алу үшін апталап құжат жинауға тура келетін, ал жаңа қызмет арқылы келісім шартты бар жоғы бір күнде рәсімдеуге болады. Тың технологияның артықшылығы сол, блокчейн деректерді біріктіру мен сақтауда ең қауіпсіз жүйе саналады. Бұл жүйе үй алу мерзімін қысқартып қана қоймай, сатып алушыларды құжат жинау машақатынан босатады. Басқа да мынау құрылыс компаниялары болсын, құрылыс нарығы болсын, банктер болсын, барлықтары осы біздің жасап жатқан пилоттық жобамыздың арқасында барлығына бірдей осы базаларға осы сервистерге қол жетімділігін қамтамасыз ететін боламыз. Пәтерді онлайн сатып алу процесі қашықтан келісім жүргізуге мүмкіндік туғызды. Мамандар жылжымайтын мүлік нарығында мұндай қызмет бұрын соңды болмағанын айтады. Бүгінде онлайн ипотеканың толық кезеңі BI Group пен Алтын банк сайтында жүзеге асырылады. Біз бұл жүйені бірінші болып қолға алғандардың біріміз. Жаңа жүйені енгізу үшін 50 миллион теңге инвестиция құя отырып, бар ынтамызды салдық. Әрі мұнда нотариусқа төленетін 49 мың теңге деген болмайды. Бұның бәрі артта қалды. Барынша жаңа технологиямен жұмыс істеуге ұмтыламыз.
Үйді онлайн сатып алуда тұрғындар бір терезе қағидатына жүгін алады. Нотариаттық қызметтер бұл жүйеде жоқ. Ал келісім шартты куәландыру халыққа қызмет көрсету орталықтарында жүргізіледі. Айнұр Қуатқызы, Нұрғали Мамырбаев, Хабар 24. Соңғы 5 жылда ғылыми жобаларды қолдауға 34 миллиард теңге бөлінген. Есесіне, қомақты қаражат бюджетке 45 миллиард теңге болып қайтқан. Бұл туралы бүгін Алматыда өткен ғылым және бизнес атты 3-ші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда айтылды. Іс-шараға 100-ге тарта ұйым өкілі қатысып, идеяны жүзеге асыру жолдарын талқылады. Ғылым және бизнес 3-ші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясына қатысушылардың бірі жарақаттың жазылуын жылдамдататын ораманы ойлап тапқан, сонымен қатар бүйрегі сыр бергендерге арналған қанды тазартатын гемосорбент жасап шығарған. Біздің бағытымыз енді негізінен халықтың денсаулығын жақсарту мақсатында жұмыс істеліп отыр бүкіл жобамыз. Гемосорбент, қан тазалауға арналған биолайф, адамды енді биологически активная добавка болып табылады. Ол да адамның ағзасын тазалауға бағытталған болады. Конференцияға қатысушылардың айтуынша, соңғы жылдары ғалымдардың бірқатары бизнестің тілін меңгеріп, ғылыми жаңалықтарын өздері нарыққа ендіре бастаған. Технологияларын қолданған үшін кәсіпкерлер оларға роялти әдісімен ақша төлеп отырады. 700-ге жуық халықаралық деңгейде танылатын патенттер бар. Және осы патенттердің базасында негізінде бізде жыл сайын 40 шақты, 50 шақты жаңа бизнес пайда болып жатыр. Сол осындай процесті оның тиімділігін қарау үшін, жалпы талқылау үшін бүгінгі конференциямызды бүгін жүргізіп отырмыз. Қазақстанда соңғы 5 жылда ғылыми жобаларды коммерцияландыру үшін 34 миллиард теңге бөлінген. Ғалымдардың өнер табыстарын өндіріске қосудың нәтижесінде мемлекетке 45 миллиард табыс әкеліпті. Ендігі мақсат жобаларды ұлғайтып әлемдік нарыққа шығу. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан. Астана Хаб технопаркі IT мамандығын игеруге ниетті жастарға 600 мың теңге көлемінде грант береді. Жақында 100 студент осы бағдарлама арқылы IT біліктілігін арттырады. 2025 жылға дейін барлығы 20 мың адам осы мүмкіндікті пайдаланылады. 3 жыл бұрын ашылған технопарктегі компаниялардың жалпы табысы 166 миллиард теңгеден асып кетті. Ал 2025 жылдан бастап, бұл хаб жыл сайын сомасы 500 миллион долларға тең өнім әзірлеу керек. Салаға 50 миллиард теңге инвестиция тарту көзделген. Подготовить, обучить. Біз 100 мың білікті IT маманын даярлау жоспарлап отырмыз. Саладағы алғашқы қадамдарын жасап жатқан жастарды оқытамыз. Оларды мемлекеттік қолдау шараларымен қамтамасыз етеміз. Кейін біліктілігін шыңдап, өз өнімдерін әзірлеп, отандық IT компанияларға халықаралық нарыққа шығуға мүмкіндік береміз. Пандемиядан кейін елдің экономикалық ахуалын жақсарту бағытында Қазақстан билігі дұрыс шешім қабылдап келеді. Былтыр елдегі жалпы ішкі өнім көрсеткіші 2,5%-ке дейін азайған еді. Бірақ қабылданған шаралардың арқасында пандемияға дейінгі көрсеткішке қайта жетті. Жұмыссыздық деңгейі де 5%-тен төмен, ал инфляцияның жоғарылауы бүкіл әлемді көрдіс. Бұл туралы Халықаралық валюта қорының Қазақстан бойынша миссиясының басшысы мәлімдеді. Оның айтуынша, елдің экономикасын жедел қалыпқа келтіретін үш негізгі фактор бар. Біріншісі – вакциналау. Одан кейін негізгі сауда әріптестеріміздегі ахуал және мұнай бағасы. Қазір елде вакциналау деңгейі жақсы. Ал қара алтын құны мен сауда серіктестеріміздегі ахуал түрлі жағдайға байланысты өзгеріп отырады. Ел экономикасы оған дайын болуы шарт. Миссия басшысының айтуынша, инфляцияға әлі де жоғарылауы мүмкін. Сондықтан ұлттық банк ақша кредит саясатын қатаңдататын дұрыс деп санайды. Also been contributing to curb potential inflation pressures. Қазақстан ұлттық банкі бұған дейін базалық мөлшерлемені 0,25%-ке көтерді. Елдегі жағдайды саралай келе, біз осы саясатты әрі қарай жалғастыруға жет деп ойлаймыз. Өйткені инфляция деңгейі әлі де өсіп жатыр. Сондай-ақ ұлттық банктің мемлекеттік бағдарламаларды қаржыландыруды азайтамыз деген бастамасын қолдаймыз. Елде қаржы нарығын реттеу және дамыту, бәсекелестікті қорғау агенттіктерінің құрылуы ел экономикасының дұрыс бағытта дамуына серпін береді деп ойлаймыз. Алматыда көрнекті қоғам қайраткері ұлтұстазы Ахмет Байтұрсынұлы туралы кино түсіріліп жатыр. Көркем фильм «Соңғы үкім» деп аталады. Келесі жылы елде
Алаш ардақтысының 150 жылдық мерейтойы атап өтіледі. Картина соған орай экранға шығады. Фильмнің алғашқы эпизодтары бұрынғы тергеу изоляторында түсірілді. Картинаның авторлары Ахмет Байтұрсынұлының өмірін толықтай қамтуды көздеп отыр. Ұлт ұстазы 1929 жылы Алаш қозғалысы қайраткерлерімен бірге Алматыда тұтқынға алынады. Кейін оны Мәскеудегі Бутырка абақтысына жөнелтеді. Қазақ тіл білімі мен әдебиеттану ғылымдарының негізін салушы ғалымның ролін Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Азамат Сатыбалды сомдайды. Сол Алаш ордалықтардың кезіндегі жасаған әрекеттерінің барлығы қазір шынымен де іздеген сайын, оқыған сайын, білген сайын, сондай заманда сондай ерлік жасау, өзінің өмірінде құрбандық қашалу, ұлт үшін бұл қазіргі таңда кездесе бермейтін жайттар, батырлықтар. Сондықтан біздің әрбір көрермен сол кезеңдегі қиындықты, және де сол кезеңдегі біздің бабаларымыздың, алаш ордалықтардың, әсіресе қазіргі мынау кино түсіріп жатқан Ахмет Байтұрсынов туралы деректердің барлығын көздерімен көру керек. Жұрт ұқпаса ұқпасын жабықпаймын. Ел бүгіншіл, менікі ертең үшін. Қанша қиындық көрсе де Ахмет Байтұрсынұлы осы ұстанымынан қайтпайды. Ол екінші рет 1937 жылы 8 тамызда тағы да қамауға алынып, екі айдан соң ату жазасына кесіледі. Көрген фильмнің соңғы үкім деп аталуы да сондықтан. Режиссерлердің айтуынша кино тарихи оқиғаларға негізделген, арасында тың деректер де бар. Бұл көркем фильм болғандықтан бәрін шынайы көрсетуге мүмкіндік бар. Яғни фильм нақты оқиғалардың желісімен өрбейді. Біз елінің қамы үшін, туған жерінің, туған халқының болашағы үшін күрескен тұлғаны барынша ашып көрсетуге атсалысамыз. Бұған дейін алаш қозғалысының 100 жылдығына орай деректі фильмді түсірген болатынбыз. Сондықтан бұл тақырып бізге жақсы таныс. Картина Алматымен қоса Шығыс Қазақстан облысында түсіріледі. Онда Назгүл Қарабалина, Александр Багринцев және Ерлан Карбаев сияқты актерларда ойнайды. Фильм келесі жылы күзде қоғам қайраткерінің 150 жылдық мерейтойына орай көрерменге жол тартады. Қарлығаш Қайыпбекова, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан.